Совет заманында бір мешіт болған жоқ. Көршіміздің үйімізде 5 тонна, 6 тонна, 7 тонна көмір түсіріп атады. Шешеміз айтады: "Ей, үй алмай нағып отырсың, ана күрегіңді ал да бар шашан үйге." Ал енді қазір кім-кімге көмектесіп жатыр? Ал Қазақстанда 3000-4000 мешіт бар, күнде уағыз айтып жатыр. Бір көршінің баласы келіп көмектеспейді ғой. Бірден істеп жатса, көмектеспейді. А бір-екеуіне айтсаң, аға қанша бересің дейді. Қанша бересің дегенде біз көзіміз ашылып, есіміз кіріп, етегіміз жапқалы естіген сөзіміз емес. Осы жақын соңғы 20 жылдың ішінде естіп жатырмыз сөзіміз. Қанша бересің аға? Масқара десеңші. Масқара ғой. Ау, баяғы қазақи сенімнен айырылып бара жатырмыз, Мұхтаржан. Қазақи сенім деген не? Туған нағашым ғой. Қой сойыңдар, туған нағашым келіп жатыр. Туған женім ғой, туған апа жездем ғой, туған қыз күйеу ғой, туған құдашам ғой, туған женім ғой, туған бөлем ғой, көз көргенім ғой, ауылдасым ғой деген сөзді жоғалтып бара жатыр. Оны не үшін жазды? Мейірімсіз материалистер мекені мешітте деген. Не үшін шыққан? Пәленше қайтыс болып жатыр деді. Сол мешітте отыр еді. Сосын ол кім деп сұрады. Ол кім деп сұрады имам. Сөйтті: "Ай, ол пәленше." Кім ол? "Ай, бір ан жерде істейтін, күзет істейтін кісі." Сөйтті де қарапайым күзетші екен, қайтыс болып жатқан. Ана имам қасында отырғанға, наиб имамға: "Сен барып қайта ғой" дейді. Наиб имамға. А сол жерде әкім десе өзі кетеді ғой. Мен соның үшін жаңадай деп сол жерде шықты сөз. Өзі бір Құдай тағала бір періште ма, білмем кім екенін, көзіме көрінбейді, құлағыма сондай сөз келіп тұрады да, сол жерде жазып аламын: "Мейірімсіз материалистер мекені мешітте" деген сөз сол жерде шықты. Тек сол жерде сала ғой. Мейірімсіз, қайталап айтамын, материалистер мекені мешітте. Ана күзетші деп еді, наибқа: "Сен бара ғой" дейді. Қасында отыр. Ай, сол күдікпен. Ай, қоя ғой дейді. Талай мешіттің ашылуын жүргіздім. Ай, мешіт, сен де аман бол. Әділбай, сен де аман бол деп үйге. Жайлауда жатып, киіз үйде. Біздер жаңағы бұрын солай болған ғой, киіз үй болмаса жерден төле қазып алған жер төле дейді. Сонда ана жұлдызға қарап, аспанға, айға қарап, жұлдызға қарап жатып, ана қасында жатқан баласын әкесі: "Ей, шырағым, ана жақтан әкең, атаң, жеті атаң қарап тұр, нағашы атаң қарап тұр ана жақтан. Сен жаман болуға тиісті емессің. Аналар ана жақтан көріп қояды да, сенің жаман болсаң, олар қиналып қалады ғой" деп айтқан адам сонда екі дүниені білмегені ма? Соның үшін қазақ айтқан: "Әруақты жерден ат үркет" деген. Қазағың қайда? Әруақты жерден ат үркет. Ат жануардың өзі ан жерде әруақ жатқанын біледі екен. Неден қалыппыз? Мысалы үшін ат түгіл есектің өзі иесі алдына түссе үстінен баспай секіріп кетеді. Ат түгіл есекке Құдай ес беріп қойған. Біздерді біреулер сендер қарасын дейді, қарасын деген сөз. Сонда біздің хайуандай есіміз болмағаны ма? Қалай біреуден үйренеміз? Сонда не, Құдайдың әділдігі қайда?